Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасын ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Қыс маусымында орын алатын төтенше жағдайларға әркез сай болу үшін құтқарушылар алдын ала дайындықтарын пысықтады. Қыс 2018 оқу жаттығына 13 бірлік техникадан құралған 8 құрам мен 46 адам қатысты. Биыл аймағымызда мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында балғындар балабақшамен 100% қамтылмақ. Облыста аталмыш бағдарлама қарқынды жүргізілуде. Шаһарымыздағы Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде су добы бойынша Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Біріншілікке еліміздің 8 облысынан 11 команда келіп отыр. Биылғы жылы өнім орымды болғанымен бидайдың құны тұрақтамай отыр. Облысымызда агроөнеркәсіптік кешенді дамытуда бұл өзекті мәселелердің бірі. Өңірлік коммуникация қызметін алаңында өткен брифингте Қарағанды облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы Сағынжан Апақашев осы және басқа да мәселелерді шешуде бірқатар жұмыстар атқарылып жатқандығын айтты. Облыста биылғы жылы 815 мың гектардан бидай дақылы жиналған. Өнім көлемі орта есеппен гектарынан 12 центнерді құрайды. 1 миллион 25 мың тонна бидайын тақталды. Бұл өткен жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 200 мың тоннаға артық. Сондай-ақ 14 мың гектардан астам алаңнан картоп және 107 мың тоннадан астам көкөніс жиналған. Астық өнімдерін өсірумен қатар экспортқа шығару жұмыстары да кеңінен қолға алынып, ағымдағы жылы 30 мың тонна картоп, 612 тонна ет өнімдері экспортталды. Экспорт сельскохозяйственной продукции. Биылғы жылы экспорттау қарқынды түрде жүзеге асырылды. Жоспар бойынша 1000 тонна ет өнімдерінің 600-ден астамы шетелге шығарылды. Көбіне Ресей және Өзбекстан мемлекеттеріне жіберіледі. Алдағы уақытта Қытаймен де байланыс орнату көзделуде. Биыл өңірімізде алғаш рет бидайдың сынамалық егісі жүргізіліп, нәтижесінде шаруалар жоғары сапалы өнімге қол жеткізді. Дегенмен де нарықта бидай мен ұнның бағасы тұрақтамай отыр. Ауыл шаруашылығы басқармасының басшысы алдағы уақытта бұл мәселе өз шешімін табады дейді. Біз өзі облысымызда тұрақты бағамен қамтамасыз етуге тиісті жұмыстар жасаймыз. Жалпы енді 1%-ға өскені енді рас. Келешекте де енді ол мүмкін осының бағасының тұрақты болуына да өз тиісті шаралар жасалатын болады. Облысымызда ауыл шаруашылық кешеніне сандық технологияларды енгізудің алғашқы жұмыстары атқарылуда. Мәселен, биылғы жылы мемлекет тарапынан берілетін субсидия мөлшерін ақпараттандыру, топырақ құнарлылығы мен ылғалдылығын анықтау, өнімдердің өнімділігін ұлғайту және сапасын бақылау жаңа технология негізінде жүзеге асырылған. Болашақта Қарағанды облысының ауыл шаруашылық жүйесі толықтай сандық технологияға көшеді деп күтілуде. Фатима Қылтаева, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық нөмірі 1-ші көркем сурет мектебіне 50 жыл. Шабыт пен шығармашылықтың ордасы өзінің мерейтойын бейнелеу өнер музейінде атап өтті. Шараясында мектептің тәрбиеленушілері мен ұстаздардың суреттері көрмеге қойылды. Көркем сурет балалар мектебінің қабырғасы алғаш рет 1968 жылы ресми түрде қалалық халық ағарту бөліміне қабылданған. Ал мектеп 1960 жылы Қазақ сыр суретшілер одағы Қарағанды бөлімінің бастамасымен ашылған еді. 50 жылда бұл мектептің шығармашылық дәстүрі қалыптасты. Соның бір мектепте суретші педагогтарға арналған өнерлі шебер шеберлік сабағы өткізіледі. Бұл жылғы шеберлік сабағы осынау мерейтой аясында ұйымдастырылмақ. Біз бұл шараға үлкен дайындықпен, үлкен жауапкершілікпен келдік. Бұл мерекелік жиынға ұжым болып дайындалдық. Оның ішінде көптеген жұмыстарды қолға аламыз. Біздің негізгі мақсатымыз суретшілерді дайындап шығару. Алға қойған міндеттерді ойдағыдай іске асырып келе жатырмыз. Шараға шақырылған қонақтардың арасында билік өкілдері мен мектептің түлектері және өзге мектептерден әріптестері келген. Мектептің салтанатты жиынына қалалық әкімдік өкілдері қатысып, еңбегі сіңген педагогтарды марапаттады. Сондай-ақ мектеп ұжымына 1 миллион теңгенің сертификатын тапсырды. В этот день хочется выразить огромные слова благодарности родителям. Бұл күні мен ата-аналарға алғыс айтқым келеді. Қандай қиын күндері түрлі жағдай болса да, балаларыңызды үнемі сабағынан қалдырмай, мектепке келіп қосымша білім алуына жағдай жасадыңыздар. Сіздерге көп рахмет. Суретшілер мектебінің мереке аясында мектеп тәрбиеленушілері мен ұстаздарының сурет көрмесі ұйымдастырылды. Онда өнер мектебі ұжымының қолынан шыққан 150-дей сурет пен қолөнер бұйымы қойылған. Көрмені қала тұрғындары да келіп көруге болады. Музейдегі көрме шамамен қарашаның 10-ына дейін жалғаспақ.
Жұмыстардың барлығы мектепте қазір оқып жатқан және де бітіріп кеткен түлектердің және де оқытушылардың жұмыстары болып бар. Бұл мектеппен ұзақ жылдар бойы бірлесіп жұмыс істеп келеміз. Және де алдағы жылдарда да жұмыс істейміз. Жыл сайын осы уақытта, күз айында олар өздерінің осындай қорытынды есеп беру көрмесін ұйымдастырып отырады. Көркем сурет мектебінен талантты суретшілер тәрбиеленіп шыққан. Солардың көпшілігі елімізге, әлемге әйгілі болды. Баланың бойында өнерін ұштап, кәсіби суретші ретінде дайындау міндетіміз, дейді мектеп ұстаздары. Жаңабек Нар, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қыс маусымында орын алатын төтенше жағдайларға әркез сай болу үшін құтқарушылар алдын ала дайындықтарын пысықтады. Себебі қақаған аяз бен боранды күндері төтеншеліктердің жұмысы да қыза түседі. Осы мақсаттағы арнайы ұйымдастырылған қыс 2018 оқу жаттығуына 13 бірлік техникадан құралған 8 құрам мен 46 адам қатысты. Қыс 2018 командалық штабты оқу жаттығу аясында құтқарушылар авариялық құтқару жоғалып кеткен адамдарды іздестіру сынды жұмыстар атқарды. Нақты айтар болсақ, сценарий бойынша төтеншеліктердің алдына қойылған міндеттер Қарқаралы тауында жоғалып кеткен аңшыларды іздестіру және де Балқаш көлінде төтенше жағдайға ұрынған қос балықшыны құтқару болатын. Естеріңізге сала кетейік, бұл шарада жол талғамайтын көліктермен қатар қаз авиа құтқару ұшағы және де 52-859 әскери бөлімінің құтқару тобы да атсалысты. Біз жаймешіне оралмайтын жерге бардықта, арғырай иттер іздеп, тау болды, жаңағы жолға тұрмайтын мәшінеге салып, алып келдік. Бұл құсқа біз дайынбыз деп есептейміз сөзімізді. Жылдағы істеп жүрген шаруаларымыз, биыл бір техника жаңа қосылды, ойлайым бәрі жақсы өтеді. Құтқарушылардың ұйымдастырған оқу жаттығуын тікелей онлайн түсірілім арқылы Ішкі істер министрлігі бақылап отырды. Төтенше жағдайлар департаментінің басшысының айтуынша, биылғы арнайы тактикалық жиын сәтті өтті. Төтеншеліктер қойылған тапсырмаларды жылдам әрі ұқыпты орындаған екен. Сондай-ақ Күлшімбаев Ибрахим мырза биылғы қысқа құтқарушылар толықтай дайын екенін сөз етті. Бүгін қыс 2018 оқу жаттығу бойынша жоспары бойынша мына жерде біздің құтқару күштерінің жұмыстарын көрсеттік. Біздің құтқарушыларымыздың деңгейі жоғары деп айтуға болады. Азаматтық қорғау шараларын өткізуге және қыс мезгілінде төтенше жағдай салдарынан халықпен қатар облыс аумағын қорғау үшін жеке құрамнан 3000-нан аса адам мен 1000-нан аса бірлік техника жұмылдырылған. Сондай-ақ қысқа дайындық аясында облысымызда қар көп жиналатын 119 аймақ анықталып, республикалық және облыстық маңызы бар жолдарда 28 жылыту бекеттері дайындалған екен. Айдар Дәренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Мемлекет басшысының 5 әлеуметтік бастамасында 2022 жылдың соңына дейін студенттерді толық жатақханамен қамтамасыз ету тапсырмасы қойылған болатын. Осыған орай Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті 9 қабатты жатақхана құрылысын жоспарлап отыр. Атамекен кәсіпкерлер палатасында қарағандылық инвесторларға аталмыш құрылысқа қаржы құю ұсынылды. Жиында ғимараттың құрылысы мен мемлекеттік жекешелік әріптестік өкілдердің ұсыныстары талқыланды. 400 орынға шақталған 9 қабатты жатақханада студенттер айына 15 мың теңге көлемінде ақы төлеп тұра алады. Жоба бойынша жатақхана қаламыздан Ленин көшесінде орналаспақ. Құрылыс жұмыстары бойынша инвесторлар пайдасына жатақхананың 1-ші қабатында спорт зал, дәмхана және кір жуу сынды қызмет көрсету орталықтары ашылады. Бұл болашақ инвестор болғалы отырған кәсіпкер үшін де тиімді. Инвестор мен университет арасындағы келісім 8 жылға жасалмақ. Осы уақыт аяқталғаннан кейін ғимарат инвестордың толық меншігіне өтеді. Құрылыс және құрылыс индустриясы комитетінің отырысында университет өкілдерінің айтқан ұсыныстары қатысушылар арасында қызу пікір талас тудырды. Спланировать его таким образом, чтобы в дальнейшем его превратить в жилье полноценное. Вы можете потом сдавать как малосемейный, например, там или еще что-то. Это уже у вас.
Кебрюлер 9 қабатты кешетін салуға қаражатты тым көп кететін айтса, басқалар керсінше бұл сынысқа қызығушылық танытты. Басқосуда қатысушылар нақты шешімге келе алмады. Енді студенттер жатақанасын салу жобасы Қарағанды облысының құрылыстық кластері отырысында ұсынылмақ. Айта кету керек, облыста келесі жылдан бастап жаңа 3 жатақананың құрылысы басталады деп күтіледі. Асем Қажыбек, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биыл аймағымызда мемлекеттік және жекеменшік әріптестік аясында балғындар балабақшамен 100% қамтылмақ. Облыста аталмыш бағдарлама қарқынды жүргізілуде. Нәтижесінде еліміздегі ең өзекті мәселе мектепке дейінгі тәрбие мекемелерінің жетіспеушілігі аймағымызда толық шешімін табады. Дарынды бала балабақшасы қаламызда орналасқан. Онда бүлдіршіндерді патриоттық ұлттық рухта тәрбиелеуге көп көңіл бөлінеді. Ұлжан Бегендіққызы осы мекеме ашылғаннан бері қызмет етіп келеді. Балалар бақшасында ұлттық тәрбиемен қатар әлемдік деңгейдегі білім беру әдістері ескеріледі. Оған қоса ата-аналармен де тығыз жұмыстар атқарылады. Әке мен бала арасындағы келесі аптадан бастап бір шымалық бізде викториналық сұрақтар болады. Жаңағы Қыран қызымыз балақ деген міне мультфильм шықты. Оны қазір көп осы қалада көрсетіліп жатырмыз. Сол жерге балаларды апарып жаңағы аналарымен, әкелерімен міне осындай біз іс-шара көбінесе жаңағы бала кешке жақын ата-аналар ауылға келгенде, яғни күнделікті баланың не істеді, қандай жақсылық қылықтар істеді, соны біз айтуға міндеттіміз. Бұл балабақшалар мемлекеттік және жекеменшік әріптестік жобасы арқылы ашылған. Бүгінде осы балабақшада 10 шақты маман, 250 бала бар. Балғындар музыка, би, таеквондо, футболмен айналысады. Ата-аналар балаларын тәжірибелі тәрбиешілерге сеніп тапсырады. Себебі олар кәсіби деңгейде маманданған. Ал тағы бір жоғары дәрежеде қамтылған балабақша Пришахтинскіде. Ол да мемлекеттік және жекеменшік әріптестік бағдарламасы аясында құрылған. Балалар бақшасы 360 орынға есептелген. Оның бәрі мемлекеттік тапсырыспен қызмет атқарады. Бизнес с низкой рентабельностью. Бұл бизнесте табыс өте төмен дегенмен бала бар және бола береді, сондықтан бұл кәсіпкерліктің болашағы зор деп есептеймін. Сондай-ақ Адарешке балабақшасында да балаларға қажетті барлық жағдай жасалған. Онда ағылшын тілі сабағы, робототехника үйірмесі, құммен сурет салу және галотерапия алатын тұзды бөлме де бар. Соның бәрі үшін ата-аналар айына бір балаға 11 000 теңгеден төлейді. Бұл мемлекеттік бағдарлама мен кәсіпкерлер ашқан мектепке дейінгі білім беру мекемесі үшін де ата-аналар үшін де өте тиімді. Мұндай жекеменшік мекемелер жемісті еңбек етуде дейді қалалық білім бөлімінің қызметкерлері. Бұл жобалар мемлекеттік және жекеменшік мекемелер үшін де тиімді, себебі мемлекет алаңдамай 10-20 жыл ұзақ уақытқа тапсырыс бере алады. Оған қоса жекеменшік балабақшаларда тәрбиеленушілерге сапалы түрде жағдай жасайды. Биыл Қарағандыда мемлекеттік және жекеменшік тиімді әріптестік арқылы балғындар 100% балабақшамен қамтылмақ. Сонымен қатар облыста биыл мемлекеттік жекеменшік әріптестік арқылы 9 балабақша ашылып, 1550-ден астам балабөбек қабылданады. Бұл көрсеткіш алдағы уақытта өседі деп жоспарлануда. Жаңабек Нар, Айдын Жақан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды облыстық жоғары мергелік колледжінде дене шынықтыру сауықтыру кешені ашылды. Онда спорттық ойын түрлеріне арналған үлкен спорт залы, жаттығу бөлмесі және шахматпен 9 құмалақ кабинеттері бар. Жаңа нысанның ашылу салтанатына арнайы келген Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Қадиша Оспанова мен денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Асқар Хорошаш ғимаратқа жоғары баға беріп тұсауын кесті. Биылғы елбасы жолдауында бұқаралық спортты дамытуға мұқтап мән берілгені мәлім. Бұл ретте елімізде кем дегенде 100 спорт кешенін салу тапсырылды. 1300-ге жуық студенті бар медицина колледжіндегі дене шынықтыру нысанының құрылысы 3 жыл бұрын басталған көрінеді. Содан бері ғимаратын ашылуын асыға күткен оқу ордасының білімгерлері бүгін үлкен қуанышқа ие болды. Демеушілердің көмегімен салынған кешеннің құрылысына 160 миллион теңге жұмсалған. Енді колледж студенттері мен қала тұрғындары спортпен шұғылданып, денсаулықтарын шыңдай алады. Осы сауықтыру орталығын 3 жыл салдық. Спонсорлар көмектесті. Елбасының айтымы 100-дің ішіне кіріп тұр, енді үлкен нәрсе. Сондықтан бұл болашақта өте балаларға да керек. Және осы бізде облыс бойынша да осындай залдар аз. Екі этажды жақсы көріп отырсыздар. Жалпы мынау жан жақтағы адамдар кешке жақын келіп дайындалам десе де болады.
Орталық заманауи құралдармен жабдықталған, онда жаттығу бөлмесі, шахмат, тоғыз құмалақ, үстел теннисі және киім ауыстыратын кабинеттер бар. Сондай-ақ баскетбол, волейбол ойнайтын үлкен спорт залы орналасқан. Кешенің ашылуын тағатсыздана күткендерін бірі Талғат Күннір. Бірінші курс студенті енді мұнда жиі келіп, шынығатынын айтады. Күнде дайналып осындай әртүрлі жарыстарға қатысуға ынтамыз, осындай үлкен кешенде осындай ашылып жатқанына өте қуаныштымыз. Бұдан бөлек колледж қабырғасында IT ақпараттық білім беру орталығы жұмыс жасайды. Аталмыш кабинеттің мақсаты денсаулық сақтау саласында тұрғындардың өмір сүру сапасын жақсарту, олардың күнделікті өмірде цифрлық технологияны қолдану болып табылады. Сонымен қатар оқу ордасының кітапханасында коворкинг аумағы ашылды. Онда тәжірибе алмасу, ашық әңгіме өткізу сынды жұмыстар атқарылады. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымыздағы Нұркен Әбдіров атындағы спорт кешенінде судоу бойынша Қазақстан Республикасының чемпионаты басталды. Біріншілікке еліміздің 8 облысынан 11 команда қатысып отыр. Чемпионат 3 айналымнан тұрады. Әр жақтан жиналған жанкүйерлер өз командаларына қолдау көрсетуде. Толығырақ тілші бейнематериалында. Судобы бойынша Қазақстан Республикасы чемпионатының бірінші айналымы арқа жерінде өтуде. Оған 2006 және одан кіші жастағы жасөспірімдерден құралған 11 команда өзара бақ сынаспақ. Ақтөбе қаласынан ат терлетіп келгендерін бірі Әл-Фараби Құбайдолла. Спортшының судобымен айналысқанына 2 ай шамасында болса да чемпионатқа іріктеліп алынған. Спортқа болашақта үлкен жетістіктерге жетіп, облыстың намысын қорғауға ниетті. Күн сайын жаттығулар жүгіреміз, жүземіз. Жақсы біздің тренер бізді жақсы дайындайды. Біз бүкіл команданы ұтуға дайынбыз. Және де қалған командалары сәттілік. Қазақстан Республикасының мемлекеттік жаттықтырушысы Дамир Темірхановтың айтуынша, сайыс қатаң түрде қадағаланады. Жарыс барысында кілең мықтылар анықталып, жастар құрамасын жасақтауда жоспарлануда. Мақсаты 3 айналым ойнап, арғарай молодежный сборный дейміз ғой, соған түсу керек. Біздің Қазақстан Республика құрамас командасында 40% спортсмендер осы Қарағанды облысынан болады. Чемпионат 3 айналымнан тұрады. Кеншілер Астанасынан кейін жеңімпаздар Көкшетауға жол жүреді. Ал 3-ші айналым Алматы қаласында өтеді. Айта кету керек, су добы Қарағандыда 1958 жылдан бастап дамып келе жатыр. Бүгінде бөлімде 4 жоғары білікті жаттықтырушы мен 120 спортшы айналысады. Айжарқын Сейсен, Айдын Жаққан, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облыстық ішкі істер департаментінің басшысы полиция генералы Мергенбай Жаппаров қарашада аймақ тұрғындарымен кездеседі. Облысымыздың бас полицейі қылмыспен күрес нәтижелері және қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету туралы айтып береді. Ведомство басшысының есептік кездесулері 5 қалада өтеді. 6 қараша күні сағат 11:00-де Нұр Отан ғимаратында Қарағанды қаласының тұрғындары өз шағымдары мен ұсыныстарын бетпе-бет айтып жеткізіп, өтініште бере алады. Сондай-ақ жиын барысында қалалық ішкі істер басқармасының басшысы да есеп береді. Ардақтыған апта соны қасиетті жұма күніне келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42649 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.